Каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біздер құс ұясы деген салат даярлаймыз. Ол үшін бізге қияр, піскен жұмыртқа, қуырылған картоп, піскен тауықтың еті, кукуруза, сосын тұздалған саңырауқұлақ керек болады. Алдын ала біздер енді қуырылған картопты жасау үшін біздер картопты корейский салаттың теркісінен өткіземіз. Бірінші жуып ашып тазалап, корейский салаттың теркісіне өткізіп, суға салып, салқын суға тұзын қосып жіберіп, салқын суға әбден жуып, крахмалын кетіріп аламыз. Содан кейін жаңа қағаз немізге орамалымызға салып кептіріп шығамыз. Бетінен екінші тағы да нені салып, орамалды салып, әбден суын сорықтырып кептіріп аласыздар. Видеода қылып. Бәрін суын кептіріп нетіп алғаннан кейін, оны жуғанда әбден крахмалын кетіріп аласыздар. Онда басқа бір-біріне қуырғанда жауыспады. Сондықтан крахмалын әбден кетіргеннен кейін сорықтырып аласыздар. Содан кейін қызып тұрған немізге шауымайымызға салып буырып аласыздар. Араластырып тұрып. Сонда жауыспайды бір-біріне. Содан кейін піскен тауықтың етін духовкада піскен болсын, суға піскен болсын, өздеріңіз қалауыңыз бойынша түрін тауықтың төс етінен болсын, аяғынан болсын, жауырынынан болсын, көресіздер енді өздеріңіздің қолыңызда бар тауықтың етінен жасасаңыздар болады. Оны ұзыншалап уақтап турайсыздар. Содан кейін ұзыншалап уақтап турап алғаннан кейін үстіне біздер ыдысымызға саламыз. Кеңдеу ыдысымызға салып, үстіне сосын кукуруз саламыз. Кукуруз салғаннан кейін қиярымызды ұзыншалап турауға кірісеміз. Қиярды мен видеода қалай турап жатырмын, солай етіп турасаңыздар өздеріңізге жеңіл болып шығады. Ұзынша қылып турайсыздар. Бірінші жіңішкелеп турап аласыздар, содан кейін барып ұзыншалап турап аласыздар. Видеода тап солай істесеңіздер, өздеріңізге жеңіл болады. Каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп қойыңыздар. Болашақта салған тағамның түрінің рецепт видеоларды көріп тұрасыздар. Мен салған видео рецепттерім, олар бір жасағаннан шығатын рецепттер. Мен өзім жұмыста үйде қолданатын рецепттерім. Болашақта қандай салаттың тағам түрлерін көргілеріңіз келеді. Комментария жазып кетіңіздер. Сондай рецепт видеоларын салатын боламын. Сіздердің сұрауларыңыз бойынша бір шыққаннан жасағаннан бір шығатын рецепттер салам. Содан кейін саңырауқұлағымызды суынан сорықтырып алып, оны қосамыз. Содан кейін піскен жұмыртқаны ағын ғана тураймыз. Ағын турап, сарысынан біздер үстін әдемілеуге кішкентай жұмыртқа жасаймыз. Ол или болмаса будинен жұмыртқасы болса, будинен жұмыртқасында алдын ала пісіріп қойсаңыздар болады. Менде будинен жұмыртқасы жоқ болғасын, мен осы ақ жұмыртқан сарысынан жасадым. Содан кейін тұзын қосып, майонез қосамыз. Майонез 100 граммдық майонез жетеді. Содан кейін әбден араластырып алып, укроп, петрушка қосып жіберсеңіз де болады. Мен бұл жерде ұмытпай жатыр екен, укроп, петрушканы турап, оны да қосып жібердім. Свежий укроп, петрушка болсын. Қатырылған түрі де болсын, менде қатырылғанда түрі болады, свежий түрі де болады. Араластырып, тәрелкемізге саламыз. Содан кейін қуырылған картопымызды үстіне салып шығамыз. Ол уже майы сорғып тұрды ғой, енді майы сорыққаннан кейін оны салатымыздың үстінен жауып, ол салатты өздеріңіздің қалауыңыз бойынша әрлеп шығасыздар. Мен осылай әрледім. Сосын ортасынан кішкене ұяшық сияқты етіп ортасын ашып алдым. Содан кейін бізде жұмыртқаның сарысына укроп, петрушкамызды уақтап тұрап, кішкене майонез или қаймақ болса қаймақ қосып жібересіздер. Мен майонез қостым.
сосын жаңа құрт жасаған сияқты етіп қолымызбен жаңа жұмыртқаны жасап шығамыз дөңгелек қылып. Солай алдын ала әзірлеп аламыз. Сосын жаңа жапырағымызды, салат жапырағын салып шығамыз. Немесе сіздерде укроп, петрушка болса, содан да әдемілеп салсаңыздар болады. Мен укроп, петрушка емес, жаңа салат жапырағын салдым. Содан кейін үстіне жаңа қолдан жасалған жұмыртқамды салып әсемдедім. Енді сіздер осылай жасап көріңіздер. Ас болсын, қонақтыққа да жасаңыздар, күнделікті де жасауға болады. Ас болсын, дайым қараңыздар, жасап көріңіздер.